Бүгін дүниежүзілік қолжазба күні. Электронды технология дамыған заманда қалам мен қағазды серік еткендер қатары серігені жасырын емес. Десе де қалам мен жазудың пайдасы мол дейді мамандары. Бұл күн қолға қалам алып, өз ойын қағазға түсіретіндер үшін маңызды. Заман өзгеріп, технология дәуірінде өмір сүрсек те, қол мен жазудың өз ерекшелігі бар. Қаламызда осы саланы кәсіпке айналдырып, балаларға сауатты әрі әдемі жазуды үйретіп жүрген мамандар мұны жақсы түсінеді. Әрі жыл өткен сайын ата-аналар да балаларының тек телефонға үңіліп отырмай, әдемі жаза білу үшін күш салып келеді. Курстың негізі ұзақтығы 3 ай, 36 сабақтан тұрады жалпы курс. Ол дегеніміз аптасына 3 рет 1 сағаттан айналысамыз, топта өтеді сабақ 5-6 оқушыдан. Авторлық методикамен жасалған курс, арнайы дәптерлер, кітаптардың барлығын біз өзіміз тапсырыспен алдырып оқушыларға береміз. Ата-аналар тарапынан сұраныс өте көп, себебі соңғы осы 2-3 айда көптеген ата-аналар айтып жатыр, мектепте оқушының жазуына қарай бағасын төмендетеді. Яғни бұған дейін ондай жаңағыдай ескерту өте көп болған жоқ байқауымша. Бірақ соңғы кезде сол жазуға байланысты баланың жаңағыдай бағасы төмендеп жүр. Сол себепті ата-аналар бізге хабарласып, балаларды алып келіп жүр. Маман көмегіне 1-7 сынып аралығындағы оқушылар жүгінеді. Курстан сабақ алушылардың көбі бастауыш сынып оқушылары. Баланың өзі ручка қаламды ұстап жазған кезде мына саусақтың ұшындағы нервная клеткалар дейді ғой, соның барлығы мидың жұмысының жақсаруына, мидың жұмысы жасауына тікелей әсер етеді. Ал керісінше планшетпен, компьютермен жұмыс жасаған кезде сол ми бөліктері дұрыс дамымайды. Ол сәйкесінше баланың сөйлеуіне, өзіндік ойын жеткізуіне, мәтінді талдауына да әкеліп соғады. Ол тек қана жазу емес. Яғни мидың есте сақтау қабілеті барлығы бір-бірімен тікелей байланысты. Сол себепті тіпті балалар емес, үлкен адамдардың өздері жаңағыдай күнделікті жазуды әдетке айналдыру керек деп айталам. Тарихқа сүйенсек, бұл күн 1977 жылдан бері қолжазба күні деп аталып өтеді. Назырке Өтеген, Мержан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.